Менің Қазақстаным пойызы еліміздің моно қалаларына сапарын жалғастыруда. Бүгін пойыз Маңғыстау облысының Бейнеу ауданына жетті. Қазақстан халқы ассамблеясы жылына арнайы шыққан делегаттарды жергілікті жұртшылық ерекше құрметпен күтіп алды. Сондай-ақ арнайы топтың жетекші құрамы өңір басшыларымен кездесу өткізді. Дөңгелек үстел басында бірқатар мәселелер талқыға түсіп, менің Қазақстаным пойызының негізгі мақсаты таныстырылды. 62 мыңнан астам тұрғыны бар ауданда 10-нан аса ұлыс өмір сүреді. Барлығы да тату тәтті қарым-қатынаста. Бұл қонақтардың бір сәтте барлығының ауданға келуі біз үшін үлкен қуаныш. Жалпы аудан халқы өздеріне керекті сұрақтарын қойып, жауабын тиісті жауаптарын алып отыр.